Ассалаумағалейкумдер. Бүгін 19 июл. Мына жерде 2014 жылы мына жерден жол, асфальт жол. Заң бойынша асфальт жол бас жоспарда көрсетілген. Мына жерден асфальт жол болу керек былай қарай. Арасы 20 метр. Мына жерде линия, мына тоқтың линиясы былай қарай жүріп жатқан линияны алып кетті, ұрлап кетті десе де болады. Жоқ, басқұдықтың зам әкім менің үстінен арыз жазған. Зам әкім мына жақта линия бір жағында бар, бір жағында жоқ. Осы линия 2010 жылы шешім шықты. Басқұдық ауданы бойынша шешім шықты 2013 жылы. Сол, 2014-те мына жерде жол болады деп бізге мына жерде плакат ілініп тұрды. Проект бойынша плакат ілініп тұр. Соған есептеп бұл жерден жер жалған біз мына жерден үй алдық. Енді мына линияны қопарып алып тастады. Мына линия былай қарай барады да, ана линияға қосылады. Мына линияға қосылады. Қосылып тұрды, бар болды. Соны осы 1-2 айлықта жұлып алып тастады да. Мына былай қарай шығатын жол алдына тона Ипі Түркменбаева зданиясы алып тастады. Енді мына жол жабылып қалды да. Осы жолды айтқан үшін маған қазір 778.500 теңге штраф салып отыр. Зам әкім менің үстінен арыз жазған. Осы бас жоспарды айтқан үшін. Енді соны сот қолдап отыр. Соны айтқанын сот қолдап, мақсатты қолдап, зам әкімді қолдап маған штраф салып отыр. А мына жол ашылған жоқ. Сонда мен не үшін төлеуім керек? Кім үшін төлеймін ақшаны? Мақсатқа төлеуім керек па, или үкіметке төлеймін ба мына ақшаны? Жол ашылған жоқ. Мына жол ашылған жоқ, әлі жатыр міне. Бүкіл Басқұдық ауданы куә. Мына айтады, дәлелің жоқ дейді ғой. Дәлелің жоқ дейді. Мына жолдың жатысын қара. 14-ші жылы салынатын жол әлі жоқ қой. Мына линия қосылу керек, мына линия мына жаққа қосылу керек. Маған штраф салып отыр. Мен апелляциялық сотқа арыз жаздым, кассациялық сотқа арыз жаздым. Бірақ сонда да мені кеше 16 күні менің счетымды бұғаттап тастаған. Мына Маңғыстау облысы Басқұдық ауданының адамдары істеп отқан да. Басқұдық ауданының әкімі, замы, сол бәрі жабылып маған штраф салып отыр ғой. А бірақ зам әкім маған дәлелің жоқ, негізсіз, дәлелсіз деп маған штраф салып отыр қазір. А мына жол қашан ашылады сонда? Қазір 2026 жыл ғой. 2026 жыл. Әлі ашылған жоқ. Бірақ маған штраф салып отыр. Сонда мен не үшін төлеймін штрафты? Мына жол ашылсын полный. Мен сосын төлеймін. Пока мына жол ашылмай, мен төлемеймін. Не деп төлеймін? Мен қазір келіп өлтіріп кетсе де мен төлемеймін. Не үшін төлеймін мен? Жол ашылған жоқ. Жол ашылсын. Содан кейін төлеймін, базар жоқ. Елім үшін, халқым үшін төлеймін ол ақшаны. Үкіметке төлеймін. А бірақ мына жол ашылған жоқ, мен не деп төлеймін? Мені қазір келіп өлтіріп кетсе де мен төлемеймін. Мына жол ашылсын. Мен 40 мың үстінде халықтың үстінен атынан шығып отырмын да. Маған штраф салып отыр. Өлі қалса да төлемеймін мен. Олиголуптың өзі төлесін. 40 миллион ақша қайда жолға бөлінген ақша? Мына жерге ПГС төгілу керек, дорожный ПГС. Қиыршық тас төгілу керек. Ол төгілген жоқ. Соны айттың деп маған штраф салып отыр ғой. Бұл деген масқара жағдай. Не деп төлеуім керек мен? Мақсаттың өзі төлесін. Олиголуп мақсаттың өзі төлесін. Мен оны өлі қалсам да төлемеймін.